14600 бүгінде осынша солтүстік Қазақстандық азамат жұмыссыз отыр. Осылайша үстіміздегі жылдың бірінші 90-да өңірдегі жұмыссыздық деңгейі 4,8% құрады. Соңғы мәліметтерге сәйкес солтүстік Қазақстан облысындағы жұмыс күшінің саны 305500 адамды құрап отыр. Бұл өңір халқының 55%. Өнеркәсіп пен құрылыста 32000 адам, ауыл, орман және балық шаруашылығында 87000, ал қызмет көрсету саласында шамамен 172000 адам еңбек етеді. 34,500-нан астам жерлесіміз жеке кәсіпкерлікпен айналысады екен, ал жалдамалы қызметкерлердің саны 214000.